Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalıma. Men sizlarga bugun apelsinovi sokdan pasta pishiraman. Bunda men qanaqa pishirganimni ko'rsataman. Bunda korj pishiriladi, krem tayyorlanadi, jeli. Hozir bunda narsalar kerakin. Qanaqa qilganimni men sizlarga so'lab va ko'rsatib ketaman. Bu bayramlarga, mehmon qonaq kelganda çok lazzatli bu yemak, bu pasta. Buni limon bilan, apelsin bilan so'g'ingan, granatadan so'g'ingan, любой soqdan qilsangiz bo'ladi. Buni kremimizni boshlaymiz. 100 gram shakar oldik. 2 столовый кашык кукурузный крахмал алдык, ванилин. И мамандыдан 4 чашка сүт аламыз. И 2 кашык он. Мына біз қазір башлаймыз. Мыннан 4 чашка қазір сүт куямыз. Сүт куйғаннан кейін шекерімізні қошамыз. 100 грамм шекер. 2 столовый кашык кукуруз крахмалын алыңыз. Ванилинні койдық. Қазір ұнны қошып, барын аралаштырамыз. Аралаштырамыз, ритамыз, риткеннан кейін қамырлары ұн япшып қалмасын үшін айландырамыз. Қазір пішерге қоямыз, мұна айландырамыз. Мұнда мен яна әзгіна ванилин шәкерін қоштым. Хиді гүзелерек болсын дей, бірінші ванилин пакетіні хиді болмады. Қазір желіні пішіре башлаймыз. Мына апельсиновый сок аламыз. И 2 кашык кукуруз крахмалы. Мына желебізні башлаймыз. Азыр 2 чашкадан ашык сокны куямыз. Бу желе булады крахмал куйганнан кейін. Пішіреміз. Мына пастамызга куямыз. Кожигибіздің үстіне. Мына хазыр куйганча пишерамыз. Мына шундай состояниеда булады. Азгина суу тамыз. Хазыр кожигибизни башлайбыз. 3 та тукумны алдык. Кийин шекерни алдык. Шекерни алгандан кийин разрыхлитель и ванилин алдык. Ванилинден алгандан кийин ұн алдық бір чашка. Тұқымымызды қазір ақ кубик қабарғанша шекер білен блендерде айландырамыз. Блендерде айландырғаннан кейін мына ванилин шекерін қойдық. И 2 қашық сүт қойдық. Бір чашка ұн кетеді. И бір десертный қашық разрыхлитель қойдық. Қазір оны біз ұшып кетмесін үшін блендер білен әзгіна лопатка білен аралаштырып, блендер білен айландырамыз. Мына біздің корышқа қамырымыз таяр. Әзір протвені бізге қағаз яйып, яндарын майлап қамырымызны қоямыз. Мұны духовкаға сетіп қойдық, духовканы ұжы қамырны яйдық. Чөк өзел, қазір 180 градусты сеткен духовкасына 25-30 минутқа қожымызны пішерге қоямыз. Пішкәрінен кейін шығарып, аны зубочисткалар білен кешеміз. Аның ішіндегі хавасы шықсын. Хавасы шыққаннан кейін бір чашкі сүтіні коржикнің үстіне қоямыз. Біздің кремымыз өзі біз пішірген едік, ол суынды. Қазір гүзел чырайлы етіп коржигі біздің үстіне яямыз. Мұна біз яйдық. Қазір енді мұна желебізді. Суыны, әлі суыны бітмеген ұсып келеш қоямыз. Мұна қойғаннан кейінген 3-4 сағатке алабыз суынсын деп. Мұна 4 сағат менің өтті. 4 сағаттан кейін қазір шығарамын. Бек гүзел, бек чырайлы көрінеді. Қазір мұны 3 пішмақ қылып кесеміз. Кескеннен кейін безәйміз. Мұна көржігі де өзі біз қылған кремімізді де, ежелебіз де бек чөк чырайды гүзел көрінеді. Мұна бірінші 2-ге бөлеміз. 2-ден бөлгеннен кейін яна 3-пішмақ қылып бөліп, анарының түшләрі білен безейміз пастымызны.
olib ko'ramiz. Ko'rishigimiz bik chiroyli ko'rinadi. Kremida bik go'zal, jelida qatqan. Hozir sizlarga ham aytar edim. Yasab ko'ring. Çok güzel tadıda. Balalarga, doğan günlerine, mehmanlarga, ota analarga, birge yığılıp çay içişge. Bik güzel, bik çıraylı bu pasta. Eğer sizlerge yaksa benim pastam, sizlerge yakınlı iştaha, sağ salamat bolin, kanalıma abone bolin.